Гүлжан Амангелдіқызы, Дарабоз бәйгесінің жүлдегері. Шығармалары республикалық, облыстық мерзімді басылымдарда жарияланып тұрады. Сөнбейтін сезім. Әсем-ау, тұрсаңшы, мектебіңнен қалдың ғой. Әркез ертеңгілік төсегімнен тербеп оятатын анамның мейірімдіні. Еркелей, бір керіліп алдым. Шіркін, бүгін демалыс болғанда ғой. Сыртқа шықсам, күн бүгін ерекше екен. Мұрныма көктем иісі келді. Күн көзі жылуынан қар ери бастапты. Қар астынан жылап қашқан су жылғалармен ағып барады. Құстардың әндеде сайраған үндері жер дүниені ерекше бір күйге бөлеп жіберіпті. Табиғаттың осыншама сұлу екенін бірінші рет байқаппын. Бір түрлі серпіліп, бойыма ерекше күш қуат құйылғандай болды. Осындай көңіл күймен мектепке келсем, бәрінің аузында бүгінгі болатын кеш. Әсіресе ұлдар жағы риза. Қайбір сол кешті көргілер келіп құлшынып жүр ғой дейсің. Өздерін ататын қыздарды биге шақырып болмаса, шыққан соң үйлеріне дейін шығарып салуға мүмкіндік таялағанына ризада. Үйге келісімен тамағымды асығыс іштім де, кешке жинала бастадым. Құлыным ау, тамағыңды ішсеңші, бір шек болып қаласың ғой деген. Анамның шыр-пыр болғанына да қарамадым. Жолай шынарға соғым керек. Әдетте оның үйден шыға қоюы күш. Күте тұршы, ыдыс аяқтарды жинастырып тастайын, немесе үйден жуып тастайын дейді де тұрады. Түйсігім алдамаған екен. Барсам ойлағанымдай ақ шынар ақ тер көк тер болып еден жуып жатыр екен. Келсек, кеш басталып кетіпті. Қорлан атты қыз домбырада ән айтып жатыр екен. Даусы сондай ашық, сыңғырлаған сұлу үні даланың боз торғайындай шырылдап, кең залда жаңғырып, өзінің әдемі даусымен көрермендерді баурап алыпты. Артқа орындыққа келіп отырдық. Бізге назар аударған ешкім де болған жоқ. Осыдан ақ кештің қаншалықты әсерлі шыққанын байқау қиын емес еді. Кеш соңы думанды биге ұласты. Топтасып алып, билеп тұрмыз. Кенет, жадыра аузын құлағыма тақап, «Әсем, ана қарашы саған бір жігіт қарап тұр» деді. «Қане, қайсы?» Ол көзімен көрсеткен жаққа жалт қарадым. 11-ші сыныпта оқитын тұрар деген бала. Сыртынан танитынмын. Көп қыздардың оған деген ықыластарының ерекше екенін де білетінмін. Қырмұрынды, бидай өңді келген сұлу жігіт. Екеуміздің жанарымыз бір сәтте табысты. Кеш біткен соң, үйді-үйге тарастық. Бір көшеде тұратын қыздар топтасып алып, жұбымызды жазбай келеміз. Соңымызда бір тобыл сыпылдаған біреусі келіп, «Қыздар, тоқтасаңдаршы, тіпті жеткізбейсіңдер ғой» деп, жадыраны қолтықтамақшы болып еді. «Өй, жоғалшары» деп, ыршып түсті. Басыныбының ұлдар екен. Берік Шынарды жағалай берді. Шынарда көңілі барын білетінмін. «Сөйлестірші» деп талай өтінген. Шынарда кетер емес. «Әсем, біз сөйлесіп болғанша тұра тұршы, мамам көрсе өлтіреді» дейді. Деп қиылды Берік. Көңілін қалдырғым келмей, «Жарайды» дедім. Екі жылмен аулағырақ барып қарап тұрмыз. Өкіне бастадым. Қап, бекер кетіскен екенмін. Біреу-біреу көріп қойса қайтем. Тыпыршып, екеуі тұрған жаққа қарап қоям. Бір-бірінен ұялып, шешіле алмай тұрған болу керек. Екеуі де төмен қарайды. «Әсем, Шынар қайда?» Артымнан шыққан дауысқа жалт қарадым. «Шынардың мамасы! Қай жағымнан келіп қалған? Әй, сорлы басым! Нем бар еді десеңші!» Сасқанымнан не айтарымды білмей, екеуі тұрған жаққа қарасам, екеуі жоқ. «Сен неге тұрсың? Қыз балаға осылай тұруға бола ма екен?» Жүгенсіз кеткенімді осы сөздермен ұқтырғандай, әр сөзін шегелеп айтты да, мамасы жөніне кетті. Сірейіп, өзімнің не жазып қойғанымды түсіне алмай, сол орнымда қаққан қазықтай тұрып қалыппын. Ал керек болса, енді бүкіл елге өз өкке қалатын болдым ау. Бекер шошымаған екенмін. «Жерген деген екенсің, жасыңа жетпей. Бәлең шекеңінің қызы түнде жігіттермен тұр деген сөз қайбір жақсы ғой дейсің» деп таңертең анам сөйлей кірді бөлмеге. Әдебиет сабағы өтетін бөлмеге сөмкемізді қойдық та жадыр екеуміз дәлізге шықтық. Сыртқа шығар есікте жоғарғы сыныптың ұлдары тұр екен. Қастарына таяғанда екі айрылып жол берді. Өте беріп едім, қағынған біреусі аяғын қоя қойғаны. Бұны күтпеген мен алдыға ентелей барып құлай жаздадым. Дара қылана қарқылдай күлген дауыстар дәлізді көміп кетті.
ыңғайсыз жағдайдан бетім ду ете түсті. Ұятсыз. Жалт қарадым. Жалғыз-ақ күлмей тұрған Тұрарға көзім түсті. Одан әрі шыдап тұра алмадым. Жадыраны қолдан жетектеген күйі жүгіре жөнелдім. Келесі сабақта отыра алмай тыншым кете бастады. Оның алдында өзімнің күлкілі жағдайға қалғаныма қорындым. Осы ыңғайсыздықтан денем бір ысып, бір суып, өзімді бір түрлі сезіне бастадым. Әсем, не болды саған? Өңің қуарып кетіпті ғой. Ауырып отырсаң қайта ғой, деді мұғалім. Сірә түрім адам аярлықтай өзгеріп кетсе керек. Ерте қайтып келгенімді көрген апам, не болды? Деп бетіме қарады. Білмеймін. Ауырып тұрсың ғой, түрің бұзылып кетіпті. Қайдан? Кешке дейін кітаптан бас алмайсың. Кітап жеп қойған ғой, деп шешем өзінше ауруыма диагноз қоя бастады. Оңаша қалған соң әлгіндегі оқиға қайта келді өз алдыма. Оның періштедей сүйкімді жүзі мен ойлы жанары көз алдымнан көлбеңдеп кетпей қойды. Ауруға шалдығып қалғаннан саумын бөзі. Тынышымды алған не нәрсе? Бейбіт күнімнен айырған сол баланы кінәлап, қанша жек көрейін десем де, жүрек түкпірінен белгісіз сезім ыстық болып бойыма тарайды. Сол бір боз баланың бейнесі жүрегімнің төрінен мықтап орналатынын сол кезде мен білген жоқпын. Қанша жатқанымды білмеймін. Талықсып ұйықтап кетіппін. Әсем? Әсем, деп әлдекімнің түрткенінен ояндым. Жадыра екен. Бағанағыдай емес, өзімді жеңіл сезіндім. Не болды? Жай әншейін. Сен неғып жүрсің? Сені білейін деп, туу, сен жоқ болған қандай жаман. Кіммен сөйлесемді білмей қалдым ғой. Жадыра қорлық көргендей мұңзарын айта бастады. Апамның дайындап қойған тамағын ішіп алдық та, Жадыра екеуміз әңгімеге кірістік. Ол өзінің ержанын айтты. Бірде күледі, бірде мұңаяды. Ал мен болсам, мың деп аталатын кемеге отырып алып, ойдың түрің тұңғиығына жүзіп кете бардым. Жадыра болса, әлі сөйлеп отыр. Айтшы, әсем, не істейм? Оған деген сезімімді қалай білдірем? Жүрек басынан төгілген ыстық нәрсе бірте-бірте бойыма тарап, бүкіл денемді жаулап еркімнен айырып, мазасыз күйге түсірді. Осы сезім төп тамырыма дейін бойлап, мінез құлқыма дейін өзгертіп жіберді. Бұрын апам не әперсе, соны киіп жүре беруші едім. Енді мұны кигім келмейді, деп әлек салатын болдым. Бір күні бұрынғы киімдерімді лақтырып, менде жөні түзу киім жоқ, деп жыладым. Адыра қал, енді маған не дейсің? Айдан әкеңе, деп ренжіді апам. Әкеме шағымдану былай тұрсын, бетіне қарауға жасқанам. Сонымды біліп, апам әдей айтып тұр. Бөлмеме кірдім де, ренжіген қалпы жатып қалдым. Бір кезде ас үйден шешем мен әкемнің сөйлескен дауыстар келді. Әке болып ана қызыңа бір уақыт көз қырыңды салмайсың ба? Оған не болып қапты? Не болып қапты? Деп кекетті шешем. Неме қызыңның бойжетіп келе жатқанын байқамаймысың? Үстімде жөні түзу киім жоқ, деп қаңқылдап жүр. Оттамай отыр. Бойжетіп қайда асығып бара жатыр екен? Алдымен мектебін бітіріп алсын. Осылайша әкем әңгімесін шорт кесті. Осыдан кейін екеуінің де дауыстары шықпай, үнсіз қалды. Демек, әңгіме осымен тәмам болды деген сөз. Әкеме деген өкпем қара қазандай болып, оны кінәлап, өзім дақтап әйтеуір іште ярпалысқа түстім. Алғаш рет кішкентай жүрегімде әкеме деген өкпе, назбен қоса қарсылық бас көтеріп, тұйықтала түстім. 90 аяғы жақындап қалған кез. Сабаққа ешкімнің зауқы жоқ. Әркім өзімен өзі. Бүгін Тұрар мектепке келмеді. Жаным жабырқау тартып, көңілсіз отырсам, Жадыра жүгіріп келіпті. Мен саған бірден айтам, дейді. Өзі ентігіп кеткен. Не болды? Сені біреу жақсы көреді екен. Дәл осы сәтте оған Тұрар мені жақсы көретінін айтқан екен, деп есім шығып кетті. Кім? Біз сыныбындағы Ардақ, деп қарап тұрды Жадыра. Жыным келді. Жерден жеті қоян тапқандай соншап тыққаны несі? Осындайда жүрекпе адамдар болады екен ау. Апам айтпақшы. Ардағымен құрып кет шар. Кластан шығып кеттім. Баспалдақпен төмен түсіп келе жатып, соқтығысып қалдым. Кіммен дейсіз ғой? Ардақпен. Күнәншандай қып қызыл болып кетті. Кешір. Адам жанының осыншама жымбақ болатынын, өзге түгілі өзіңнің де өрең жетпейтін тұстарың көп болатынын енді түсінгендеймін. Әсіресе
Адам өзінің сезімінің алдында дәрменсіз екендігі өкінішті. Барлық сырды ішіме бүгіп алып, көңілсіз ойларға кетем. Осындай мазасыз күндердің бірінде ойламаған жерден мынандай оқиғаға тап келдім. Күн жексенбі болатын. Бөлмемде кітап оқып жатқам. Әсем, қолым тимей жатыр. Сүт ашып кететін болды. Қайшаның үйіне апарып келші деген апамның дауысын ести сала атып тұрдым. Бір шелек сүтті көтеріп алып, Нәзіктің үйіне келдім. Ас үйінде жазу жазып, Нәзік жалғыз отыр екен. Мені көре салды да, "Кел, кел" деп атып тұрды. Мен қысылып есік аузында тұрып қалдым. "Кел, ұялма. Бүгін мамам жоқ еді. Жарайды, ақыр алып келген екенсің, мен тартып берейін. Сен отыра тұр. Мұны суық жерге қойып қояйын" деп шелегімді алып шығып кетті. Мен жан-жағыма қарап отырып қалдым. Бір кезде үстел үстінде ашық жатқан дәптерге көзім түсті. Ертем бәріміздің жан-жаққа кететінімізді ойласам, бір түрлі жылағым келеді. Әсіресе, сені қимаймын, Тұрар. Жүрегім атқақтап соғып кетті. Күндерге екен ғой. Сонда, Нәзіктің де Тұрарды жақсы көргеніме? Ары қарай не жазғанын білгім келіп, дәптерге шұқшидым. Тұрар, мен сені көрмей қалай өмір сүрер екенмін. Шіркін, енді бір жыл оқығанымызда ғой. Кеше кинодан шығарып салып тұрып, қоштасарда қолымды қатты қысқанымды қалай ұмытармын. Кешке келіп кілегейіңді алып кетесің ғой. Жалма жан атып тұрдым. Есім шыққаннан жарайды деуге ғана мұршам келді. Есіктен қалай шыққанымды білмеймін. Үйге қарай жүгіріп келемін. Өңім бұзылып кетсе керек. Не болды? Деп шешем үрке қарады. Жай, ештеңе? Абдырап не айтарымды білмей сасқалақтадым. Бөлмеме кіріп алып, неше түрлі ойға берілдім. Сонда қалай? Тұрар мен Нәзік бір-бірін жақсы көре ме? Әйтпесе Тұрар оны шығарып салмас еді ғой. Әрине, Нәзік әдемі, сымбатты қыз. Тұрардың ондай қызды жақсы көрмеуі мүмкін емес. Қызғаныш оты қыз-қыз қайнап, ішімді өртеп барады. Көзімнен мөлдір тамшылар үзіліп түсіп жатты. Бірде қуаныш, бірде мұң сыйлаған мазасыз күндер артта қалып, Тұрардың қалаға кететін күні де таяды. Тұрар сол күйі ұзақ тесіле қарағаннан арыға бармады. Тіл қатпаған күйі үнсіз кетті. Бірінші болып тіл қатуға мен де дәрменсіз едім. Барлық сыр ашылмаған күйі қалды. Сол үнсіз күйі Тұрар Алматыға оқуға аттанып кетті. Ол кеткеннен кейін оңашаланып, мүлде тұйықталып кеттім. Менің тұйықталып, іштей мұңайып жүргенімді тек шешем ғана сезді. Қайтсе де ана емес пе? Сүртпақтап сыр тартқысы келсе де, мен ашылмадым. Тұрар деген атты атаудың өзі сондай қиын еді. Айтсам болды, жылап жүретін тәрістімін. Өйткені атын атап, біреуге айта алмай әбден шықса болып, күндіз күркіден. Түнді ұйқыдан айырылған хәлім шынымен де мүшкіл еді. Ана махаббаты. Ана мейірімінен асқан өмірден не бар екен? Ана алақаны, тас бауырмын, қаттымын деген адамның жүрегін жібіткен емес пе? Мен де адамның алдында ұзақ жыладым. Апам бетімнен сүйіп, шашымнан сипап, әлек болды да қалды. Бір кезде өзі де жылады. Әкеңнің мінезі осындай. Енді қайт дейсің. Әйтпесе әпермеймін демеймін. Әпергім ақ келеді. Сендердің де шарқырап киініп, қатарларыңнан қалмай жүргендеріңді тілеймін. Менің мүлде, мүлде басқа нәрсеге жылап отырғанымды қайдан білсін. Бір кезде үйге әкем кіріп келді. Мен көз жасымды көрсеткім келмей, үйден шығып жүре бердім. Шығып бара жатып шешемнің тұншыға жылап, "Балаға деген мейірімің жоқ" деген кінәлаған дауысын анық естідім. Күндер өтіп жатты. Тұрарсыз. Адам сезімі қандай қызық. Одан хат келмейтінін біле тұра хат күтем. Осылай құр соқыр сезімге алданып жүргенде Тұрардың демалысқа келгенін естідім. Жүрегім жарылардай қуандым. Бір көруге асықтым. Бағыма қарай кешкісін клубта бегеші бар екен. Тұрардың онда баруы әбден мүмкін. Ойланбастан жадыраға қолқа салып едім, ол бірден келісті. Ауыл жастары болмаса бейгешіне кіруге оқушыларға тыйым салынған. Көзіммен Тұрарды іздеймін. Әне, ол бір тобылғызбен билеп тұр. Қасына барып,
амандассам бекен деп бір оқталдым да ол ойымнан тез айныдым. Не деп сәлем бермекпін? Бұл қылығымды қалай қабылдайды? Есі дұрыс па өзінің деп жүрсе қайтем? Сансыз сұрақтармен бетпе-бет келіп арпалысып тұрғанда Жадыра секеңдеп бидің қызығына түсіп кетіпті. Тұрарлардың тобына қосылып Тұрармен әлдене сөзге түсіп қояды. Бір кезде олар мен жаққа қарады. Мен жайында сөз еткендерін сездім. Не сөйлескендерін білгім келіп, шыдамсыздана бастадым. Шыдамымды сарқып барып, бір кезде келді ау Жадырам. Келе, еш нәрсеге мән берместен, Тұрар саған сәлем айтты деп, қойып қалды. Өз құлағыма сенбедім. Ол маған сәлем айтыпты. Демек, Жадыраға бұрылып қарағаным сол, есіктен кіріп келе жатқан мұғалімдерге көзім түсті. Мұны Жадыра байқаған екен. Балалардың артына жасырына есікке жетіп, ол шығып кетті. Мен енді есікке жете бергенде, алдымнан география пәнінің мұғалімі шыға келіп, қолымнан шап берді. Сен мұнда не қып жүрсің? Мен тілін жұтып қойған адамдай, мелшиіп тұра бердім. Өйткені, ақталуға ешқандай себебім жоқ еді. Бұл жерге сендерге келуге тыйым салынғанын білмеуші ме едің? Бұл қылығың үшін директордың алдында жауап бересің. Құдды қылмыскерді ұстағандай маған ешірейе қарады. Ал керек болса, өзіме де обал жоқ, шошаңдап нем бар еттесеңші. Енді директордың алдында не деп жауап берем? Түнімен дөңбекшіп, ұйықтай алмадым. Ертең қандай үкім шығарар екен? Бүкіл сыныптың алдында шығарып қойып, абыройдан жордай болар ма екем? Ұяттай, одан да бір көнім артық еді. Жо-жоқ, мұндай масқараға шыдамаспын. Бірақ күнді жүдеп кеткендеймін. Ауру адамдай, мең-зең күйде мектепке келдім. Класс жетекшім ертіп, директордың алдына келді. Үнсіз тұрмын. Иә, Сүлейменова, сөйле. Түнде үлкен балалардың арасында не істеп жүрсің? Түнде жүруге кім рұқсат берді? Олар үлкен балалар, ауыл жастары. Ал сендер оқушысыңдар. Оқушы кешкі 6-дан кейін үйлерінде болу керек. Көшеге шығуға кім рұқсат берді? Үндемедім. Өзімді сұмдық қорланғандай сезініп кеттім. Жылап жібердім. Директор ағай одан әрі қыз баламады. Менің қыз бала екеніме назар аударды-ау деймін. Қазір жердің тесігі болса кіріп кетер едім. Ұяттан бетім қызарып кетті. Осы бір 5 минут бүкіл ғұмырымда елестеп кетті. Директордың алдынан үлгілі оқушы екендігім ескеріліп, бұрын соңды тәртіп бұзбағандығым қосылып, жай сөгіс алып шықтым. Екінші рет мұндай қылыққа бармаймын деп ант су іштім. Бұл оқиға жан жүрегімнің тереңіне дейін қопарып кетті. Жүрек түкпірінде сақтап келген сол бір адамды көрем бе деген асау толқындай тулаған сезімнің жетегін еріп, өзімнің масқара жағдайға қалғаным бір түрлі жастып жіберді. Бір әрекетке қадам бассамақ болды. Кедергілерге ұшырай берем. Тұзы жеңіл деген осы болса керек. Ендігі күндерді мән кетіп, мүлде ұсқынсыз болып кеткенін мойындағандаймын. Жақсы көру, сүйу деген сезімдердің адам баласына тек бақытсыздыға келетінін, өмірде бауыр басып қалудан азап жоқтығын түсініп қалғандаймын. Жер дүниеге өзінің сәулесін шашып, жадырап, көктем келсе де, менің жүрегімдегі мұңның тоңы жібімейді. Баяғыда көктеммен ілесе келетін қуанышқа шаттана, әлде қандай жақсылық болатындай қуанушы едім. Қазір көктемге де көңілім селт етпейтін болды. Тек артта қалған сол бір көктемді сағынамын. Жылдар жылжып өтіп, мектеппен қоштасар сәтте келіп жетті. Екі жылдың қалай тез өте шыққанына таңмын. Осы аралықты қатты өзгергенім мен, Тұрарға деген махаббатым сол күйі қалды. Қоштасу кешіне арнап тіктірген көйлегімізді киіп, мектепке келдік. Жүзіміз қуаныштан бал-бұл жанады. Алдымызда үлкен өмірдің жолдары жатқанын, сол жолда жігер, қажымас қайрат керек екенін сезінген сайын, жүрегіміз дүрсілдей соғады. Әсіресе, іштей бір нәрсеге қатты қуаныштымын. Мен де Алматыға оқуға тапсыратын болдым. Онда барсам, сөзсіз Тұрармен кездесемін. Әрине, бұл құпиямды өзімнен басқа ешкім де білмейді. Кеш басталып кетті. Ата-аналар, оқушылар болып қоштасуға әсім биледік.
Өзіміз әзірлеген дастархан басында ата-аналарымызбен қатар отырдық. Жылы лебіздер, тілектер айтылды. Түнді асырып, таңды күттік. Күре жолдың бойында тұрмыз. Таң шапағын қарсы алу үшін. Сүретке түсіп, ду-ду етсеміз. Кенет, өз көзіме өзім сенерімді білмедім. Көз алдым бұлдырап, жердің ешір көбелек айналып кеткендей болды. Автобустан тұрар түсіп келе жатыр. Бір қызбен. Әдемі, жаңа үзіліп алған гүл сияқты. Бәрі жамырап құттықтап жатыр. Әйел екен. Ол үйленіпті. Тұрар үйленіпті. Жылдар бойы есімді алған, түн ұйқымды ұрлаған махаббат. Енді шоқ. Өкінішті. Көзімнен тарам-тарам аққан жас, қолымдағы гүлгі үзіліп түсіп жатыр. Менің үнсіз егіліп жылап тұрғанымды ешкім де сезбеді.